Көшпенділер ойынын тағы да жалғастырайық. Экранға зер салайықшы. Киіз үй ұйымдастырған, және олар музей сияқты, мені ішінде тарихи заттар көп керемет ұйымдастырған. Біз таң қалдық. Негізі қазақ халқы өте мейман досты, қонақ жайлы, қонақтар шақырады, біз формақ жасайды, жүрегі өте ашық. Бұл жігіт ағасы Джоэл Адамсон мұхиттың арғы жағынан келген. АКШ командасындағы көкпаршы күйеу баласына жанкүйер болып қайтты. Оның анау мынауға бергісіз қазақшасына тоқталмай қояйық, бірақ көшпенділер ойынынан алған әсерінің өзі жеткілікті деп ойлаймыз. Берік Дүйсенбай баяндап берсін. '89 мемлекет 2,5 мыңдай спортшы, миллиондаған жанкүйер. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бірегейлігі сол. Әлемдік басылымдар оны олимпиада деңгейіне жеткен жиын ретінде айдарлады. Бір сөзбен айтсақ, көшпенділер олимпиадасы. Көшпенділер өркениеті дүниежүзі тарихында өшпес із қалдырған өркениет. Дүниені дүбірлеткен салт аттылар мәдениетін қалыптастырды. Біздің бабаларымыз алып мемлекеттер құрды. Бұл ел кешегі сақтардың, түркі қағанаты мен Алтын Орда сынды алып империялардың мұрагері екенін көшпенділер ойындарының ашылу салтанатынан анық түсінді. Қазақстанның кең даласын Еділ мен Дунайға қосқан байтақ мемлекет жошы ұлысы. Азырқы заманбап мен мұрынқу байырқыны байланыштырған бір ашылу әзімі болды. Ағаларымыздың жаралышынан бастап, анам біздің ата бабалардан келеатқан мұрастардың барлығын қандай жолды басып өткенбіз, ашылыш әзімінде абдан жоғарғы деңгейде ашылыш болды. Көшпелі халықтардың ойындары тарихпен, тұрмыс тіршілікпен астасып жатқан бірегей сайыс болғандықтан басталмай жатып жанкүйерлердің делебесі қозды. Тіпті ковбойлардың өздері жерлестеріне қазақша ұран тастауда. Бұл Қазақстанда 20 жылдан аса жұмыс істеп келе жатқан инвестициялық компанияның негізін қалаушы Джоэл Адамсон. Қазақтың етін жеп, қымызын ішіп, тілін үйреніп, мәдениетін таныған адам. Америка туралы бүй дейді. Негізі 99% американдар біз шетелден келген, бізді бәріміз иммигрант біз, негізі американың. Бізді нағыз американдар тек қана индиец бар, және олар кішпенділік өте ұқсайды қазақтар және біздің жергілікті халқы Америкада. Джоэл қазақ еліне осындай керемет әлемдік дода ұйымдастырған үшін дән риза. Көшпенділер ойындарынан естелік болсын деп картина сатып алды. Айтпақшы, қазақша саудаласты. Тұздылау екен, бірақ кішкене шайнаған соң айран сияқты болады. Жалпы жақсы екен. Қарақұрлықтан келген мына сабаздың есімі Хэтсон Киагаба. Уганда елінің ұланы 9 жылдан асты, 9 құмалақты сергеткен. Бұған дейін халықаралық бәсекелерде сайысқа түсі, осы жолы 9 құмалақтың отанында ойнау уақыты бұйырып отыр. Қазақстанға келіп керемет эмоциялық әсерлер алып жатырмын. Адамдардың ықыластары өте керемет, бірақ ауа райы суық екен. Австралиялық туристер қазақтың асына ғана емес, көшпенділер ойындарының көз тартар көріністеріне таң. Дәстүрлі әрі таңсық дүниелердің олимпиада деңгейінде өткізілуі көп ой салды деуде. Ал түркиялық Недим Қызылбұға қазір өз елінде саятшылықты дәріптейді. Бүркітшіліктің бабы оңай емес, құстың тілін білу абзал дейді. Қазақстанға келдім, бұл жерде бүркітшілердің ауылдарында тұрдым. 3 ай Үржар, Павлодар, Қарағанда, Түркістан, Шымкент, Алматы. Осындай бүркітші ағайдарымыздан қазақ тіліні және бүркітшілік дәстүрін үйрендім. Бұл жерде 3 айда қазақтың суын іштім, тамағын іштім, қазақ сияқты бүркітші болып кеттім. Бұл шараның спорттық мағынасы өз алдына, тағылымдық мазмұны тіптен терең. Себебі жүздеген шетелден келген қонаққа мына саятшылардың сайысы қазақтың көк байрағында қыран құстың не үшін бейнеленгендігін шындап сездіртіп тұр. Мұлғы екінде үшпен ортасында жүрген құс қой. Алла қабілетсе, ертен көкті желбіретеміз ба деген ойдамыз. Екінші орында алып қойған бүркітшіге де тағы да бір автокөлік болады. Ерзат Байқадамов бұл жолда екінші, бірақ бүркіт сайысынан жалпы қазақ саятшыларының мерей үстем болды. Шетелдік қонақтарды қазақ мәдениетімен қауыштырған бір қауым бар десек, ол еріктілер деуге толық негіз бар. Біздің тарихымызға өте қатты қызығады, біздің ұлттық спорттарымызға да қатты қызығады. Ұлы дала дүбіріне үлес қостық! Еліміз қазақстан!
Very good. Барлығы керемет. Қазақ халқы өте қонақжай әрі меймандос екен. Тек спорттық шараларға ғана емес, жалпы қыдырып келетін ел екен. Иә, дүниежүзілік көшпенділер ойындарына 100 мыңдай турист келеді деп күтілді. Қазір сонша адам келді деп дөп басып айта алмаймыз, бірақ ұлттық мәдениетпен айшықталған туризмді дәл қазір жолға қойсақ, игілігін ертең көреміз дейді экономист маман. Осы болған көшпенділер ол ендігі біздің туризмнің дамуына үлкен тың серпіліс береді деп айтамыз. Астананың маңайындағы жасалған инфраструктураның барлығы да болашақта сол жаңағы біздің елге келіп кеткен азаматтардың қайтадан келіп, асықпай, қайтадан толықтай танысуына мүмкіндік береді. Хош, сонымен дүниені дүркіретіп, 5-ші көшпенділер ойындары өте шықты. Айдай әлем көшпелі халықтардың мәдениетімен, оның ішінде көшпелі өркениеттің тал бесігі қазақ даласының құндылықтарын көрді, тәнті болды. Бұл дүбірлі доданы өткізу арқылы еліміз тарихи, мәдени және экономикалық миссияларды орындай алды. Ол ұлы дала өркениетінен тағылым, әлем көшіне ерген мемлекетті таныту. Ал экономикалық қыры мәдени туризмнің қанат жаюы болмақ. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Самат Оспанов. Жеті күн.